Ә, келесі мына интегралымызды есептейтін болсақ мына иксті дифференциалдың астына кіргізіп жіберейік яғни ол x квадрат бөлу екі болып кіреді ғой сонда мына екіден бір интеграл е нің минус иx квадрат дәрежесі dx да квадрат дедік ал енді бұл енің ик д да ті қолдану үшін бұл жерде яғни дәрежесі мен дифференциалдың асты бірдей болу керек енді дифференциал астын түрлендіру әдісін қолданамыз сонда минус екіден бір интеграл е нің минус иx квадрат дәрежесі дифференциалдың да минус иx квадратқа тең өйткені мына біз не істедік мына x квадраттың алдына минус қойсақ онда бұның алдына сәйкесінше минус таңбасы шығу керек қой сонымен бұның жауабы міне минус екіден бір енің минус x квадрат дәрежесі қосылған сы ға тең екен бұл қай формуланы пайдаландық соны жазып кетейін мына жерден ол бізде мынадай формула ғой е нің x дәрежесі dx деген ол енің нің дәрежесі қосылған с ға тең болады